Қазақтың дүниетанымына көз жүгіртетін болсақ, арулардың басынан ақ орамал түспеген, жігіттердің басынан тақия түспеген болатын. Бүгінде ұлттық құндылықты насихаттау мақсатында Семей жұртшылығы ақ орамал күнін атап өтіп отыр. Толығырақ біздің бейнематериалда. 1 ақпан халықаралық орамал күні. Осы айтулы күнге орай 15 жылдан бері аталып келе жатқан мереке Семей қаласының Достық үйінде өз жалғасын тапты. Айша Биба ансамблінің ұжымы орамалдың құндылығын насихаттай отырып, бабадан қалған мол мұра, қасиетті қара домбыраның мәніне терең бойлата отырып, тамылжытып, ән салып, санитарлық ережені сақтай отыра, ұлттық құндылықты насихаттайтын мерекенің көркін қыздырды. Көрген жастарға, әсіресе біздің келешектегі мемлекетімізге ие болатын жастарға тәлім көрсетіп, таныстыру, жастарға, халқымызға ойға салу. Ол неге десеңіз, біздің еліміз әрқашанда ақ орамал деп ақ нәрсені сыйлаған, сондықтан бүгінгі ақ орамал деген үлкен біздің мына дөңгелек столымызды, концерттік сазды кешімізді біздің көрермендерге арнап отырмыз. Ақ түсті халқымыз тазалықтың, адамгершілік, ізгілік пен адамның жан дүниесінің кіршіксіз пәктігінің белгісі ретінде таныған. Сонау бағзы замандарда екі елдің арасындағы дау жанжалдарды, аналардың басындағы ақ жаулығын шешіп алып ортаға тастау арқылы тоқтатып, талай қан төгістің алдын алған екен. Міне бүгінде осындай ізгілігі мол дәстүрді елесіне салу арқылы қоғамда бейбіт өмір мен тұрақтылықты сақтау көзделген. Ал ер азаматтарымыз нәзік жандыларға орамал сыйласын деген тілегіміз бар. Ой, орамалың, ей, орамалың, бар көркіңді орамалға орап алдың, қасымнан төмен қарап